Жалғыз Құдай және өмірдің мақсаты бір-біріне сүйеніп тұрған ауыр тастардың қатарын елестетіп көріңіз. Егер әр тас артындағы тасқа сүйенсе, ал оның артындағы тас тағы біреуіне сүйенсе, барлық тастар құлап қалады. Олардың барлығын тұрғызып ұстап тұру үшін соңында еш нәрсеге сүйенбейтін бір нәрсе болуы керек. Бәрін ұстап тұруға күші жететін, өздігінен тұрған және басқа еш нәрсеге тәуелді емес бір нәрсе. Әлемдегі барлық нәрсе сол тастарға ұқсайды. Әр тас тік тұру үшін басқа тастарға сүйенетіні сияқты, әлемдегі барлық нәрсе өмір сүру үшін басқа көптеген нәрселерге мұқтаж. Сіз ауаға, суға және тамаққа тәуелдісіз. Тамақ жерге, жаңбырға және күнге тәуелді. Күн табиғи заңдылықтарға тәуелді. Қайда қарасаңыз да бір нәрсе басқа бірнеше нәрсеге тәуелді екенін көресіз. Ғылым бұл байланыстарды өте жақсы сипаттайды. Ол бізге бір нәрсенің екіншісіне қалай тәуелді екенін айтады. Бірақ ол неге бұл тастар тізбегінің әуел баста тік тұрғанын түсіндірмейді. Ол мына сұраққа жауап бермейді. Бәрін ұстап тұруға не нәрсені құдіреті жетеді? Мұны түсіну үшін біз тәуелді нәрселер тізбегінен ары қарай қарауымыз керек. Бәрін ұстап тұратын, бірақ өзі сүйенбейтін және басқа еш нәрсеге тәуелді емес бір болмыс болуы тиіс. Барлық нәрсені ұстап тұратын, бірақ өзін еш нәрсе ұстап тұрмайтын, сол болмысты біз құдіретті Құдай деп атаймыз. Өмірдің мақсаты сонымен құдіретті Құдай бізді және айналамыздағы барлық нәрсені жаратты. Егер айналамызда қарасақ, барлық нәрсенің айқын мақсаты бар екенін көреміз. Күн жерді жылытады және суды аспанға көтеріп, бұлттарды түзеді. Жел бұлттарды айдайды. Бұлттан жауған жаңбыр өсімдіктерді өсіреді. Өсімдіктер мен жануарлар адамдарға азық береді. Әлемде еш нәрсе кездейсоқ немесе мақсатсыз болып көрінбейді. Тіпті жансыз нәрселердің өзінде мақсат бар болса, қисынды сұрақ туындайды. Құдіретті Құдай неліктен ең жоғары ақыл мен санаға ие адам баласын жаратты? Бұл сұраққа жауап беру үшін Құдай адамзатқа өз хабарын жеткізуге пайғамбарларды жіберді. Адам, Нұх, Ибрахим, Муса, Дәуіт, Сүлеймен, Иса және Жақия пайғамбарлардан бастап, соңғы елші қасиетті пайғамбар Мұхаммедке, олардың барлығына Алланың сәлемі болсын дейін, әрбір пайғамбар бір ғана айқын хабармен келді. Құдай адам баласын оған құлшылық ету және бағыну үшін жаратты, ал бұл дүниедегі өміріміз Құдайға мойынсынуымыздың үздіксіз сынағы. Біздің әрбір ісіміз, сөзіміз, ойымыз бен ниетіміз періштелер тарапынан жазылады. Өлім сәті сынақтың аяқталып, нәтижелерінің ашылатын кезі. Құдіретті Құдайға сеніммен өмір сүріп, ізгі амалдар жасағандар мәңгілік жәннатта табысқа жетеді. Ал құдіретті Құдайға сенбеген және оны жоққа шығарғандар тозақ отында мәңгілік жазаға тартылады. Біз ақиқатты қалай білеміз? Пайғамбарлардың келгенін біз қайдан білеміз? Олар өздерінен кейін Құдайдан алған қасиетті кітаптарды қалдырды. Барлық қасиетті кітаптар уақыт өте келе өзгеріске ұшырады. Тек 1400 жылдан астам уақыт өтсе де, бүгінгі күнге дейін мінсіз сақталған қасиетті Құраннан басқа. Бірақ біз Құранның расында да құдіретті Құдайдан екенін қайдан білеміз? Құдайдың міндетті сипаттары туралы ойланып көрейік. Оның басы және соңы болмау керек. Егер ол өмір сүруді бастаған болса, оны бар етуі шын бір нәрсеге тәуелді болғаны білдірер еді. Сондықтан Құдайдың басы да, соны да жоқ. Ол жалғыз болуы. Біреуінің еркі екіншісінің құдіретін шектіреді. Ал шектеулі болымыз Құдай бола алмайды. Мысалы, егер бір жаратушы күннің шығуын қаласа, ал екіншісі оның батуын қаласа, тек біреуінің ғана
дегені болар еді. Сәтсіздікке ұшырағаны дәрменсіз болып табылады. Ал дәрменсіз тәуелді болатын Құдай бола алмайды. Және соңғысы, ол ешбір жағынан өзінің жаратылысына ұқсамауы керек. Егер ол ұқсас болса, ол да солар сияқты тәуелді болар еді, және ол барлығы тәуелді болатын болымыз бола алмас еді. Енді өзіңізден сұраңыз. Адамдар құлшылық ететін барлық құдайлардың ішінде қайсысы осы қисынды өлшемдерге сәйкес келеді? Бұл қасиетті Құранды жіберген Құдай. 112-ші сүреде Алла бұлай дейді: айт, ол Алла, жалғыз, Алла мұңсыз, тәуелсіз, ол тумады да туылмады, және оған теңгелер ешкім жоқ. Жалғыз Құдай. Еш нәрсеге мұқтаж емес. Барлық нәрсе оған мұқтаж. Мәңгілік, ұлы жоқ, әкесі жоқ. Жаратылыстан мүлдем өзгеше, серігі жоқ, теңдесі жоқ. Құран дарының қисын талап еткендей дәл сипаттайды. Бұл кездейсоқтық емес. Бұл қасиетті Құранның шын мәнінде әлемдердің жаратушысы, құдіретті Алла жіберген кітап екендігінің дәлелі. Шақыру. Сондықтан біз сізді исламға, көктерді, жерді және барлық нәрсені жаратқан хақ Құдайға құлшылық етуге шақырамыз. Исламға кіру үшін шын жүрекпен бұлай деп айтсаңыз жеткілікті: мен Алладан басқа құлшылыққа лайықты Құдай жоқ екендігіне куәлік беремін, және Мұхаммед Алланың елшісі екендігіне куәлік беремін. Ашхаду ан ла илаха иллаллах ва ашхаду анна Мұхаммадан Расулуллах. Егер біз қателессек, сіз 3 минутыңызды жоғалтасыз. Егер біздікі дұрыс болса, сіз теріс айналып кету арқылы шексіз ақыретте бәрін жоғалтасыз. Мәңгілік бақыттың есігі айқара ашық. Сіз одан өтесіз бе?